Қызылорда қаласында Сырдария өзенімен өтетін көпір құрылысы басталды. Бұл өткел қос жағалауды байланыстыратын төте жол болмақ. Іргетасты қалау рәсіміне бірқатар парламент депутаттары мен ардагерлер қатысты. Облыс орталығының бас жоспарына сәйкес Сырдария өзенінің сол жағалауындағы 2300 гектар жерді жоспарлы игеру көзделген. Аталған аумақта 90 мыңнан астам халық тұрақты орналасатын жаңа қала бой көтеретін болады. Бұл көпір аталған ауқымды құрылыстың бастауы, деді облыс әкімі Қырымбек Көшербаев. Көпір құрылысының құны 5 миллиард теңгеден асат, қаржысы республикалық бюджеттен бөлінген. Ұзындығы 386 метр, 4 жолақты көлік қатынасына арналған жаңа өткелді салуға 100-ге жуық құрылысшы жұмылдырылмақ. Река сложная, но все особенности реки нам известны. Өзеннен өткел салу оңай емес. Дегенмен біз Сырдарияның сырын жақсы білеміз. Құрылыс уақыты 2 жыл 8 ай. Бірақ біз көпірді 2 жылда салып, пайдалануға беруді міндетімізге алдық.